жағымды жаңалықпен басталған шығарылымды тағы бір сүйіншімен түйіндейік еліміздің бұлғары қолғап шеберлері венгрияда өткен халықаралық турнирде жеңіске жетті сүйінші хабарды қазақстан бокс федерациясы жеткізді байрақты бәсекеде үш алтынды жеңіп алған қазақ боксшылары топтық есепте көш бастады 56 алты келі салмақтағы ілияс сүлейменов финалда чехиялық қарсыласынан басым түсті бұған дейін жас өспірімдер арасында әлем чемпионы болған Самат Али толтаев үлкен спортта Монголиялық тәжірбелі тәжірибелі боксшыны есеңгіретіп тастады айболды дәуренұлы күміс еншілесе абай түлеш 75 келі салмақта қола медаль алды бұл турнир еуропада халықаралық жарыс деп саналады биыл оған әлемнің 23 елінен 158 спорт шығатысқан.